Алғашқы раунд құрметті көрермен, бұл 5 раундқа жоспарланған титулды айқас екенін естеріңізге сала отырайын. Сәл бой шаңдау көрінеді. Камала Динова және қашықтықтан джеб арқылы бастауды жөн көрген екен. Джеб тағы да. Жалпы екеуінің де стилі ұқсас, шыны керек. Екеуіне ортақ бір спорт түрі бар, бұл дзюдо. Одан бөлек түрлі күрес түрлерінде де сынап көрген. Қазақ күресінде Файзолланова соңғы жылдары өнер көрсетіп жүр. Самбо күресінен күресіп көрген Жанисо. Жақсы джеб қазір. Күрестен аулақ болайын деген сияқты. Өзбек спортшысы бұл жерде. Да, пока что мало рискует здесь Замзаголь. Больше атакует Жанисо. Камалудинова. Держит на своей дистанции Замзаголь. Ох, неплохо здесь после лоу-кика. Попыталась контратаковать Файзуланова. Бір раунд осылай жұмыс жасау керек дейді. Өзбек жаттықтырушылары. Тамаша, тағы да қашықтықтан. Да, Файзуланованың соңғы екі жекпе-жегін мұқият қараған екен. Хай-кик. Дер кезінде салып жіберді. Жанисо бұл жерде. Активная в стойке. Жанисо. Очень много выбрасывает ударов с рук. Енді 5 раунд болғаннан кейін екеуді күресуге асықпайды, байқадың ба? Жалпы күреске бүйреге бұрып тұрған ғой екеуінің де негізінен. Ай, тамаша. Дұрыс тактика таңдай алған Камала Динова сияқты бұл жерде. Разрывай дистанцию, нет желания, говорит, в клинче. Мне говорит, алғашты клинч. Замзаголь находится, но все-таки Замзаголь добилась своего желаемого. Қазір не аяқтан іліп алады, не жамбасқа салады. Е, мне қазір салып көрді жамбасқа, бірақ болмады. Күрес шынмен де көп энергияны қажет етеді, сондықтан бұл жерде сәл жасай алмады. Сонда да міне күреске ұмтылды бірден. Қара, тіпті бір күресте жүрген сияқты, бірде бір соққы жоқ. Жанисоңда көне салғаны қызық екен бұған. Ну, все-таки, наверное, долгое время занятия дзюдо. Айттым ғой, айттым ғой. Жамбас көздегені жамбас. Бірінші жекпе-жекте де осындай әдіс нәтиже берген еді. Камала Динова бұл жерден еш нәтиже шығара алмаған. Оказывается, в полном маунте. Қолға ортақ әдісін дайындап отыр. Пошел рычаг ногтя. Замзаголь, удастся ли? Жақсы мүмкіншілік. Оформить армбар в первом раунде. Камала Динова қолдарын жинап алған бірден. Әлі де шығаруға болады. Я, міне кетті. Жоқ, разрывает захват. Не здесь. Белдің күшін қосу керек. Енді барлығын біліп отыр. Қазір кері жаққа жүріп көреді. Я. Міне. Қазір болады. Я. Издается. Замзаголь Файзуланова. Одерживает досрочную победу в первом раунде. Бірақ әубасында жекпе-жек жүрмей жатты. Я. Қазір... Файзуланованың қолынан басында келмей жатты, джептерін асы жауаптап алмайды, бірақ күреске келген кезде міне, күреске келген кезде қарсыласына дес бермеді. Бір жамбас, жақсы позиция және ауыту әдісі. Тамаша орындалған шабуыл, әр қадам асықпай байыппен жасаған Файзуланова. Осылайша алғаш рет алғашқы әлдер арасындағы чемпиондық жекпе-жектің жеңімпазы. Енді мансабында дәл осы Алаш Прайд лигасында 2015 жылы бастаған спортшы ретінде әрине
бірден-бір лайықты спортшылардың бірі дәл осы Рамзагүл Файзулланова. Құрметті көрермен, титулды жекпе-жектің тағдыры осылай небәрі бір минуттың ішінде шешілді. Иә, қазір енді сөзге келудің, ұрысудың қажеті жоқ. Алаңға шығып,